Хей, ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Айдар. Қалайсыздар? Короче, достар, бүгінгі видеода бізде деген превьюдан көріп тұрғандарыңыздай, короче, бүгін біздер мутант зомби, яғни мутант монстрға шайқастыратын боламыз. Короче, менде қазір мутанттың заттары бар, көрсетіп аламын. Мынандай заттар бар, қазір кішкене обзор жасап кетейін басында. Сосын бізде мынандай таяқшалар бар, короче, төбелестіретін екі мобты. Так, сосын или үшеу, в общем, кете береді ғой. Так, мына жақта заттар бізде, так, заттар бар мынандай, установка әлем деген бар. Короче, мынандай әртүрлі бір екеуін алып көрсетейін. Так, мынандай что за розовый? Так, аксолот, е-мой, аксолот дейді. Спавн эндер, не, эндер толи деген. Так, біртүрлі болғасын алып көрдім енді. Так, мынау не? Лоббер зомби. Короче, достар, кішкене обзор жасап кетейік. Так, короче, мынау деген мынандай бірдеңе. Короче, бүйтіп мынаны бүйтіп алады да, так, ала ма? Короче, сондай лақтыратын бірдеңе, достар, түсінбедім. Мынау деген бізде крипер шығар, в общем, жарып жіберді крипердің күшіндей. Короче, криперді қазір көретін боламыз. Так, мынау, достар, бізде бірінші лобби зомби дейді. Так, мынау не? Е-мой, мынау зомби шыққан ма? Қазір тоңғылып жіберейін, достар, әйтпесе мынау зомби өртеніп жатады, қазір дұрыс көре алмаймыз. Қазір тоңғылайын. Ой, е-мой. Так, ночь, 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 давай. Блин, так, мына жаққа қойып жіберейік тағы біреуін. Так, е-мой, қараңдар, мынау что за зомби? Базар жоқ. Так, мынау не? Ой, е-мой. Так, мынау не? Аксолот зомби, а, аксолот мутант дейді. Так, что за аксолот мутант? Так, братан, что за аксолот мутант? Түсінбедім. Точно мутант па мынау, достар? А, эндер толи дейді ғой, мынау эндер лоти ма? Короче, аксолот мутант. Е-мой, е-мой, достар, қараңдар мынаның түрін. Е, мынаның монстр ғой. Е-ма, осыны төбелесетін боламыз, достар, біздер. Так, мынау не? Пик дейді. Е-мой, достар, мынаны қара. Е-ма, екеу, базар жоқ, достар. Мынау кәдімгідей вирус па дедің ғой. Короче, көбейеді, достар, мыналар. Ема, үшеу болды, достар, это мыналар деген көбейіп жатыр. Так, скилл жазып жіберейін. Короче, достар, кішкене обзор жасап жатырмын енді, видеоның соңында дейін көрейік, лайк басып, тіркеліп кетейік. Так, килл, қазір е деп жіберейік, сол кезде бәрі өліп қалады бізде. Все, короче, өлтіріп тұрмасам ғой, постоянно көбейе береді деп. Так, мынау не екен? Так, е-май, мынау не? Ей, мынау не? Е, че это мынау? Е-май, достар, че за қалай қалды? Ема, мынау не? Сноу голем. Ема, ей, лақтырып жатыр. Ема, шошып кеткенсің ғой. Ема, достар, килл жіберейік қайтадан. Жаңағы не болды, достар? Короче, так, жақсы, енді қазір төбелестіріп көрейік, достар. Мынаның бәрі өліп қалды, в общем. Так, жоқ, короче, біз деген бірінші нені төбелестіреміз, достар? Мынау деген бізде ұсақ серияларға созылуы мүмкін, қазір төбелестіретін боламыз. Так, бізде деген қазір заттардың бәрін салып тастайын, бұлар бізге керек емес. Бізге деген кішкене бір соңғы жақтарынан бастау керек. Так, бізге мынаны алып алайын, тайм лок, кішкене уақыт тоқтата тұратын. Так, зомбимен, достар, бізде не төбелестірді? Мутант зомби и мынау не? Мутант виндикатор дейді. Так, осы екеуін төбелестіріп көрейік, достар. Да, көрейік. Ал осы екеуін төбелестіріп, мутант зомби дейді. Так, давайте уақыт тоқтатып тұрайық. Тайм стоп. Так, тайм стоп. Все, барлығы тоқтап қалды. Ей, че, барлығы тоқтамай тұр? Тайм стоп. А, все, барлығы тоқтап қалды, достар. Так, мынау не? Мутант, е мой. Так, мынаны, короче, біз тем а дейміз. Так, сосын мынаны тем, ойбай, так, мынаны тем б дейміз. Так, все, енді. Так, е ма, достар, мына мечін қараңдар. Е мой, топор мынау айырып тастайды, достар, мынау балалар. Қазір тайм істейік. Ал, так, one round one. Е мой, достар, қараңдар. Так, е мой, достар, төбелесіп кетті мыналар. Мына қараңдар. Ема, ойбой, ойбой, ой, ема, мына топор мықты, достар, қараңдар. Айбай, айбай, мутант аямай жатыр. Нә, нә, е, мә, ая, ема, топормен аям. Бля, хпларын көрсететін болғанда, достар, сондай бір не бар еді. Емай, ебай, қайда? Ема, секіріп ұрып жатыр ғой. Так, кішкене алыстан көрсетейін, достар, бүйтіп. Ема, қараңдар, достар, лайк басып, тіркеліп кетейік осы үшін. Так, айбай, өлтіріп тастады. А, қайтадан тұра ма әлі анау? Сондай ба, достар? Мынау тұрады, тұрады да, қайтадан тұратын еді. Е, қайта тұрады, достар. Так, қайда, көрейік қайта. Ема, че там, че там? Айбай, криса неждан жік тастады, неждан жік тастады. Ема, че за, айбай, анау өлтір, қайтадан тұра ма әлі? Терминатор ғой аналар. Не айтты, достар? Өледі, қайтадан тұрады, өлең, қайтадан тұрады, достар. Че там, арттан келеді, арттан, артына қарады. Ой, ой. Достар, ойбай, достар, походу бұларда үш жизнь сияқты. Короче, екі рет өледі да, үшіншісінде уже соңғы уровень, соңғы өліп қалды, короче, соңғы рет. Так, достар, екі үш мобты төбелестірейік. Так, на, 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 ема, айналып ұрып жатыр ғой. Өледі, достар, қазір мынау мутант зомби өледі. О, жоқ, достар, мутант зомби өледі. О, жоқ, все, өлді ғой, иә. Қайтадан тұра ма? Құмаш, ема, анау қайтадан тұрып жатыр ғой. Ема, бессмертный ма, не, не, қайтадан тұрып отыр ғой. Ема, өлшеші. Ойбай, мынаны құлап түседі. Так, мына басындағы, достар, кәдімгідей ана пауктарға не ма, жаман шошып кеттім мен. Кәдімгі паук пен шошқа қосылып кеткен ба? Так, давай, давай, на, өлтірші. Ема, неғып бір бірін өлтіре алмай жатыр? Так, ойбай, құлап жіберген ғой. Давай, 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 давай. Ема, қалай, қалай айналып отыр? Бес рет құлады, достар, мына зомби. Төрт рет па әлде? Так, ема, неше рет құлады? Ә, өле ма анау? Әлі өлмей жатыр ғой, ема. Так, давай, давай. Ема, екеуі де жүр. Слизень өліп қалды, достар. Так, міне, міне, ойбай, е, өлтіріп тастады, достар. Не түсті? Ойбай, достар, мынаны қараңдар. Ема, ана меч түсті. Ема, мутант Иронаха дейді, қара. Так, ема, достар, қараңдар, мына топорын алған ғой, прикинь. Ойбай, мына топорын қараңдар. Ема, мынаны қара, топор. Еще андай трюктер сала ма? Так, трюктер сала ма? Салмайды. Ей, түсіпті мынау. Так, қараңдар, достар, бізде топор бар, еще алмаз, изумруд деген ғой, базар жоқ. Достар, мына топорын қараңдар, имба ғой мына топор. Ема, кәдімгідей әдемі екен, базар жоқ. Енді, достар, бізде зомби мутант жеңді тағы. Так, зомби мутантпен, достар, кімді төбелестіретін боламыз? Так, достар, бізде деген, короче, мына жақта заттар бар. Так, мына не, что за крипер egg дейді? Крипердің жұмыртқасы дейді. Так, бізде деген мына жақта, так, мына, короче, мынаның несін сатып қояйын или мына жақта бар ма екен? А, мына жақта бар ғой, айтпақшы. Ой, керек емес сонда, сақтап қойып жатырмын ғой. Короче, мына жақта, так, ема, достар, қараңдар, что за трезубец? Так, мына кішкене қарап жіберейік. Кирка, так, киркадан өзгеріс жоқ. Так, лопата, мына жақта өзгеріс жоқ екен, иә. Ема, базар, қараңдар, ема, что за, көрейікші мыналарды, базар жоқ. Так, ема, қараңдар, что за, ема, хаммер ғой анау. Что за, еще ұрғанда да эффект шығады, достар, қараңдар. Так, мына жақта шықпайды екен, иә. Так, мына жақта мына лақтырыла ма? Лақтырыла ма? Лақтырылмайды, базар жоқ. Достар, әдемі екен. Мынау неше урон? 14, 4, 14 урон екен, базар жоқ, достар. Так, біз енді не, кімді төбелестіреміз? Біз енді қазір мына мутант зомбиге қарсы. Так, мутант зомбиден кейін бізде кім тұр? Так, мутант пиллагер дейді, достар. Пиллагер деген анау емес па? Ана пиллагер деп кім еді, білмеймін, короче. Так, мынаны, так, уақыт тоқтатып тұрайық, достар, бізде. Так, тайм стоп. Так, достар, осы модтар керек болса, бізде телеграм каналында болады. Так, несінен мына зомби жасай алайын. Так, бұны тем А деп белгілейміз. Ойбай, тем А. Так, сосын мынаны тем Б деп белгілейміз, тем Б. Все, енді, достар, ема, ананы қараңдаршы, түрін, базар жоқ. Че там, брат, төбелесесіңдер? Так, ал раунд, екі раунд қылса, негізі әдемі болатын еді ше, бірақ бәрі ғой. Так, раунд бір, достар, қараңдар, ема. Так, теуіп жіберді, ема. Так, е, че за, е, не анау, е, че за ататын автоматы бар? Ема, екі қол асты атып отыр. Мынаны қараңдар, ема, анау ұтты ғой явно. Е, қаяқта ғой? Ема, ема, бір теуіп қалып тастаған ғой ана мутант зомби, базар жоқ. Достар, мынау явно ұтты ғой. Мынандай автомат, арбалетін қаяқтан алған, достар? Қазір мен қарап көрейінші. Мына жақта, походу, арбалеті жоқ сияқты. Иә, достар, арбалеті жоқ мына жақта. Мына жақта ма әлде? Мына жақта да жоқ, достар, арбалет. Че то мынаны таппай жатырмын мен. Түсетін шығар автомат, иә. Ема, анау ұтады явно, екі рет құлап тастады мынаны уже. Так, короче, походу, бес рет құласа, өлетін сияқты. Ойбай, так, ема, достар, итеріп жіберіп жатыр ғой, теуіп. Мә, анау мықты екен, достар, кәдімгідей арбалеті, базар жоқ екен автоматы. Мә, ойбай, құлап қалды қайтадан. Че там, брат? Ема, ұтылайын деп тұр ғой мутант зомби, базар жоқ. Достар, лайк басып, тіркеле кетейік. Осындай екі үш нені шығар. Ей, так, достар, мен, короче, бір техникалық ақаулар бойынша мен кішкене тоқтап қалдым. Так, мына екеуін қайтадан төбелестірейік. Бізде тем А, так, мынаны тем Б дейміз. Короче, төбелеспей қалды онда екеуі. Тем Б. Так, раунд one дейміз қазір. Тағы да раунд one. Кеттік. Ал, достар, ҚПлар, достар, өзгерген жоқ. Мана үні қашып жатқан емес. Короче, мына ҚПлары емайт. Так, походу, зомби өлетін сияқты, достар, бізде слизиндер жібергенсіз. Так, короче, автоматы бар екен мынаның, базар жоқ. Ой, қайтадан құлап қалды. Короче, достар, мына автоматы бар кәдімгідей имба. Ана автоматын атып көргім келіп тұр, достар. Мына автомат түсе ме екен? Түссе, жақсы болатын еді негізі. Атып көргім келіп тұр осы автоматымен. Так, мә, арттан келсе, жаншып кетті. Мә, бірте жүретін, біртеу жүретін кайф екен, достар. Ойбай, оғы да, достар, кәдімгідей біртүрлі екен. Ема, жасыл оқ. Так, достар, походу, по любому өліп қалды қазір. Жасыл что за новыйдан оқ қосылды ма екен? Мына жақта оқтарды қарап жіберейін. Оқтар қайда? Так, новый оқ қосылды ма екен, достар? Бізде новый оқ жоқ сияқты. Қайда? Ема, ұшырып жібердім ба? Так, зомби, давай, өлсейші. Ой, ой, шошып кеттім. Мынау өліп қалды, міне, құлатып жібердік, достар. Е, Ержан, вставай, вставай, Ержан. Так, давай, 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 не, ойбай, өлтіріп тастады, достар. Так, не түсті? Морковь. Опа, достар, хаммер түсті ғой, хаммер. Бірақ біз оны көрдік қой жаңа. Так, достар, мына, короче, өлтіріп кеттім мынаны. Қазір килл жазып жіберейін. Так, килл. Так, килл е жазып жіберейік. Так, өліп қалады. Так, не түседі екен бізде бұдан? Так, автомат түсті ма, түскен жоқ па? Ой, түскен жоқ қой автомат. Е мое, өзінің автомат ойдым, походу. Так, короче, тағы да кішкене обзор жасап жіберейін. Мына жақтарда бізде не бар екен? Так, мына заттарға бір, походу, мына өздеріміз жасай алатын сияқтымыз ше осы заттарды. Так, не пайдасы бар? Мутант, бір бәле. Так, мыналарды қарап жіберейік, достар. Бізде мыналар не пайда береді екен? Тағы да бір қызықты не бар? Так, мына жұмыртқасын көріп жіберейік, мына жұмыртқаны. Так, бізде сосын тағы не бар? Зомби виллагер. Так, эндер мутант дейді. Ема, достар. Так, осыны көрейік. Сосын бізде мына жақта мына не? Мына не? Дровнет дейді. Что за дровнет? Так, мына не? Wolf дейді. Ема, skeleton wolf дейді. Что за skeleton wolf, достар? Скелетпен қасқыр қосылып кеткен дей ма? Балдар, эндермен дейді. Так, мына не? Мынаны көрдік біз, пик. Так, мына не? Зомби дейді. Так, осыны көрейік, достар. Бір кішкене обзор жасап кетейін. Так, түнде қойып едім. Тым пайда жоқ па? Ну че? Так, мына не? Фрагмент. Тым пайда жоқ бұнда. Мына не? Опа, так, пикап. Мына не? Опа, қараңдар, мына зомби скелеттен шықты, короче, ана мутант скелет. Мына не? Ема, достар, қараңдар, бейби зомби шықты анандай алтын киіммен, полный сет брони. Сосын бізде мынау енді керек емес болып қалды. Так, мынау не? Ема, достар, қараңдар мына түрін, скинін қараңдар, базар жоқ. Так, skeleton wolf. Е, а, мынандай екен ғой, иә, базар жоқ. Так, мынау не? Ема, базар жоқ, достар. Мынау әдемі екен, еще освещение беріп тұрады екен. Мына көк заттары, базар жоқ, түнде. Эндер тони. Ема, мынау жаңағы емес пе, мына ұшып жүретін? Соның мутант түрі ма? Қашып бара жатыр, достар. Қай қашып бара жатыр анау? Қай қашып бара жатыр, достар, анау? Ой, кетті ғой. Так, қазір таң қалып жіберейін қазір. Время день. Қайтып қалды. Ема, достар, анимациясын қараңдаршы, анау аспанда жүзіп жүр. Анау ана бір прикол сияқты болды ғой, короче, андай жүзуқадағы ше. Аспанда балық ұшатын болған ба? Ером, ойлашы, судың астында бүркіт ұшып бара жатса. Ойлашы, ойлашы, бүркіт судың астында ұшып бара жатыр, астына қарап қалса, қоян теуіп бара жатыр. Аспанға қарап қалсаң, а, жоқ қалады. Короче, сондай бір прикол береді, в общем. Так, ем айтты, жүзіп жүр анау. Так, короче, достар, бізде осындай видео болған болатын. Осы лайк басып, тіркеле кетейік. Екінші бөлім, достар, осы видеоға примерно 10-15 лайк жиналғанда шығаратын боламын. Бәріміз лайк басып, тіркеліп кетейік. Давайте.